Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2020 жылы шыққан мелодрама жанрындағы «Влюбленный богач» фильмінің қысқаша сюжетін айтып беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып, лайк басып кетіңізші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық әс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше, кеттік. Теодор кетчуп өндіретін компанияның егері өздерінің кетчупты қалай дайындайтын істей көрсетіп жүрген еркек инвесторларға арнап экскурсия жасауда. Инвесторларға өзінің баласымен бірге жасап жатқан аса маңызды жобаға назарларыңызды аударыңыз деп есікті ашады. Ал онда жігіт кетчуптен жасалған фонтанда кезекті бір қызымен жақындасуда. Осыдан кейін фильмдегі оқиға бір айға кері ауысады, тікұшақ Теодордың алып үйіне қонады. Ал ұшақтың дауысынан сол үйдің ерке баласы Тето оянып кетеді. Ал оның қасында әдеттегіндей кезекті қыз. Дәл осы уақытта Теодордың үйінен 100 километрде жерде Паула есімді қыз өзінің бөлмесінде көршілерін оятуда. Рай мен Кейт есімді құрбыларымен тәжірибеден өту үшін ауруханаға асығу қажет. Қала шетінде болатын қызанақтар фестиваліне барғысы келіп жатқан құрбылары Паулаға бір күн қала салайықшы деп өтініш жасайды. Бәрі-бәрі саған ешқандай зиян болмайды деп Паулаға әлгі ауруханадан міндетті түрде жұмыс орны табылатынына сенімді екендерін айтады. Сөйтсе ауруханадағы беделді қызметкерлердің бірі Виктор Паулаға сырттай қызығып жүр екен. Осылай ауруханада жүргендерінде Виктор Пауланы ота жасау бөлмесіне шақырады. Ал екі құрбысы қызанақтар фестиваліне аттану үшін кетіп қалады. Паула осында жұмыс істеуді қалап жүргендіктен дәрігер Виктордың қасында қалады. Жалғыз қалғандарында Виктор шамадан тыс қызға қырындай бастайды. Виктордың іс-әрекетінен ыңғайсызданған Паула құрбыларының артынан кетеді. Ал бассейнде жатқан Тетоға үй қызметкерінің баласы Игорь келеді. Тетаның Игормен қарым-қатынасы жақсы секілді, онымен өзінің бауырынша ойнап әкесінің шексіз плантациясында жылқымен серуендеуде. Игорь өзінің үйге қайту керек екенін айтады, өйткені колледжге түсу үшін тестке дайындалу қажет. Тета болса, сен маған өзіңнің туылған күніме сыйлық дайындау үшін керексің деп жігітті жібермей қояды. Жаңа көлікпен тест драйв кезінде көліктің жылдамдығын шамадан тыс арттырып жібергендіктен полицейлердің көзіне түсіп қалады. Полицейдің бастығы жігіттің байдың баласы екенін танып, көліктің жылдамдығын бұдан былай асырмаңыз деп жылы жауап қоя салады. Алайда қасындағы серіктесі жігітке көліктен түс деп бұйырады. Жігіттің денесін тексеремін деген сылтаумен жіберер алдында сен мені өзіңнің туылған күніңе шақыру керексің деген талап қояды. Фабрикаға келген жігіт әкесінен менің туылған күніме сыйлық ретінде көлік сатып алып берші деп өтініш жасауда. Ал әкесінің өз баласына деген басқа жоспары бар. Осылай жігітті өз компаниясында жұмысқа қабылдаған айтады. Баласын компанияның кіші менеджері Маникамен таныстырады. Тето дәл осы қыздан қалай жұмыс жасауды үйренетін болады. Алайда байдың ерке баласының үйреніп жұмыс істеуге деген ынтасы жоқ. Қызанақтар фестивалі нағыз қызған шағында Тето Игорьға оның мектеп кезден бері жақсы көріп жүрген Сальма есімді қызын туылған күн кешіне шақырғанын айтады. Бірақ қыз Игорьға назарын аударар емес. Керісінше қыз Тетоға жабысып оны сүйіп алады. Өмірлік махаббатының мұндай әрекетіне көндіге алмаған Игорь болса ол жерден кетіп қалады. Артынан жүгіріп барып кешірім сұрап жатқан Тето айналасындағы қыздардың бәріне ұнайтынына өзі кінәлі емес екенін айтады. Алайда Игорьдің ойы басқаша, жігіт Тетоға барлық қыздар тек оның байлығына бола қызығатынына сенімді. Игорьдің сөзіне сене қоймаған Тето өзінің үстіндегі атымен жазылған бейджикті шешеді, оны ешкім білмес үшін. Ал кештің дейдейі болса бүгін қызанақтар ханзадасының туылған күн екенін жариялайды. Сол себепті де Тето сондағылардың барлығына сыйлық дайындап қойған. Сыйлық – жүк көлігі толы қызанақтар, сондағы қатысушылар бір-біріне қызанақ лақтыру үшін. Не істесем де қыздардың бәрі мені ұнатады деген Тето сонда құрбыларымен тұрған Паулаға қарай қызанақ лақтырады. Жігіттің бұл қылығын ұната қоймаған Паула Тетоға ұрса бастайды. Алайда кенеттен қандай да бір есалаң пайда болып, Пауланың артынан ұстап алып оған тисе бастайды. Араларына түсемін деген Тето біреуінен соққы қалады, алайда әлгі бұзақылар Тетоның кім екенін танып қойып, бұл жерден табанымызды жалтырайық деп қашып кетеді. Жігітті шетке алып кеткен Паула оның сынған мұрнын сол жерде орнына келтірмекші. Өзінің алдында миллиардердің баласы әрі қызанақтар ханзадасы отырғанын білмеген Паула мына фестивальдің қызық емес салтанат екенін, ал осыны ойлап тапқан адамның жынды екенін айтуда. Құрбылары қандай да бір мәселеміз бар еді деп жігіт пен қызды жалғыз қалдырып кетеді. Екеуі Тетоның мұрнын жуу үшін жылы жайға келгенде жігіт өзінің әкесі осы жерде қарауылшы болып істейді деп қызға әдейі өтірік айтады. Кедей болып қыз сындыра алам ба деп тексергісі келген жігіт қызды ертең кездесуге шақырады. Алайда Паулаға ертең Рио-де-Жанейрода болу қажет. Ал ертесіне жігіт өзінің әкесі армандап жүрген көлігін ақыры алып бергенін көреді. Әкесі болса бұл көлікті сенің қызметіңе бонус ретінде берілген сыйлық деп баласын жұмысқа тартуда. Компанияға өз білімімен кіретін боламын деген жігіт компанияның қызметкерлерді оқыту бағдарламасы бойынша Рио-де-Жанейро қаласына баратынын айтады.
жігіттің негізгі мақсаты оқу емес екенін біліп те отырған боларсыз. Жолда Игорьді көріп қалған жігіт оған бір өтініш айтады, екеуі бірге қалаға барып, бір орынға оқуға түсетін болады. Бірақ Тето Игорьдің атынан, ал Игорь Тетоның атынан жүретін болады. Осылай Тето өзінің бірдеңеге әкесінің байлығының көмегімен емес, өз күшімен жеткісі келетінін айтады. Осылай қалаға келген олар әкесі үнемі тоқтайтын қонақ үйге тоқтайды. Игорьді жалғыз қалдырып кеткен жігіт Кейттің үйлену кешіне бармақ. Театрға кіріп, айнаға назарын аударып қалған жігіт үстіндегі костюмнің қарауысының баласы үшін шамадан тыс қымбат екенін түсінеді. Сондықтан да үстіндегі киімін сондағы тазалаушымен ауыстырып алады. Залға кіріп, Пауланы енді таба бергенде, Тетоны жұмысшы деп ойлап қалған менеджерлер оны жұмсай бастайды. Ешкімге өзімнің кім екенімді білдірмеймін деп жүргенде, фильм басындағы танысы Аннаны кездестіріп қалады. Қыз байдың баласы осындай жұмыспен айналысып жатқанына қатты таңырқаулы, Пауланы балконға шыққанын көрген жігіт оның артынан барады. Кездесу қызды байқап қалғандай онымен әңгімелесе бастайды. Фермадағы жұмысын тастап, қалаға өз арманын қуып келгенін айтады. Алайда пайда болған Виктор қызды ара алып кетпекші, бұған ашуланған қыз Виктордан бір жола құтылу үшін әдейі барып Тетоны сүйіп алады. Осыдан кейін олар жағажай бойында саяхаттап, жігіт өзінің ойынан құрастырған кедей өмірі жайында айтуда. Тето Пауланы тағы да сүймек ойы бар, алайда қысмаған кету керек еді деп Тетоны жалғыз қалдырып кетеді. Ертесіне Игорь мен Тето Транказаның штаб-квартирасына барады. Ол жерде әкесінің компаниясында жұмыс істеген Маниканы кездестіріп қалады. Сөйтсе оны жұмыстан шығарып жіберген екен. Тето оқу бағдарламасына жауап беретін маркетинг бөлімінің бастығы Аланаға жақсы әсер қалдыруға тырысуда. Өйткені Тето мұнда басқа қарапайым жігіттерден айырмашылығы жоқ, Игорьдің атынан келді емес пе? Ал Алана болса байдың баласы ғой деп Игорьға жақсы қарауға тырысуда. Бұл көріністен кейін Тето кедей ауданға барады өзінің ауру әпкесімен бірге өмір сүріп жатқан Маниканы кездестіру үшін. Онда келіп Маникадан қалай ең төменнен өмір жолында жоғарыға көтерілуді үйретші деп кеңес сұрайды. Рахмет ретінде жігіт ауру әпкесін қарату үшін осында Пауланы шақырады. Паула әзірге дәрігер болмағандықтан оған арнап дәрі жазып бере алмайды, бірақ әпкесін дәрігердің қабылдауына жазып өз көмегін көрсетеді. Қызды шығарып салып жатқан жігіт ақыры дегенде Пауланы өзімен бірге кездесуге баруға көндіреді. Осыдан кейін Маникаға, егер сен мені мансаптық баспалдақ бойынша жоғарыға көтерілуді үйретсең, мен саған өз көлігімді беремін дейді. Сонымен қатар Пауламен кездесуге бара жатқан Тето Маникадан кеңес сұрайды. Осылай Маниканың арқасында белдеудің бір-екі қимылын үйреніп алған Тетоның әзірге кездесуі жақсы өтуде. Беден кейін серуендеп жүргендерінде екеуі қайта жабыса кетеді. Паула жігітке сенің үйіңе барайық деп ұсыныс айтады. Әрине, бірге шай ішу үшін. Тето үшін бұл оңай мәселе болмағалы тұр, өйткені жігіт қымбат қонақ үйде тұрады емес пе? Ал кедей жігіттің кейпінде жүрген жігітте қымбат қонақ үйде тұруға қайдан ақшасы болсын? Сондықтан да Игорьға жазып, қонақ үйдің администраторы мен бөлмемізді ауыстырайықшы деп ұсыныс айтшы деп оған өтініш жасайды. Қымбат қонақ үйге келген жігіт бұл жерде өзінің ағасы тұратындықтан өзі де осы жерде тұратынын айтып қызға өтірік айтады. Администратордың бөлмесінің есігін ашқан жігіт шошып кетеді, қарапайым адамдардың қандай жағдайда тұратынын көріп. Паула болса бұдан да нәшір бөлмелер бар деп жігітті жұбатқандай болуда. Сосын екеуі бөлмедегі диванды сыртқа шығарады, осылай түні бойы ыстық шай ішіп шыққан екеуі таңертең бір-бірінің құшағында оянады. Жігіт қызға бұрын соңда өзінің басынан кешпеген сезімін кешіп жатқанын айтуда. Оқуына келіп фонтанға назарын аударған жігіттің басына бір идея келеді. Идеясы кетчуптен жасалынған фонтан. Бірақ Аланаға Игорь салған қызанақтан жасалынған талисман көбірек ұнайды. Бірақ сонда да Игорь мен Тетоға бірге жұмыс жасауға рұқсат береді. Қалаға әкесі келіп баласына Маниканың орны босағанын, сондықтан да жігітке сол орынға ие болып ал дейді. Кейін әкесімен бірге инвесторлармен бірге өткізілген кешке асқа барады. Бұл жерде көп отыра алмаған жігіт кешірім сұрап кетіп қалады, өйткені дәл осы уақытта Пауланың бітіру кеші өтіп жатыр екен. Өзінің шалбарын өртеп алған Тето әжетханаға Игорьді шақырып киімін ауыстырып алады әкесіне және инвесторларға бару үшін. Баласын іздеп барып әжетханаға барып қалған әкесі баласының шешініп басқа жігітпен тұрғанын көріп баласың гей екен деп ойлап қалады. Ал Пауланың кешінде пайда болған Кейттің туысы Анна Паулаға Тетоның кедейдің емес миллиардердің баласы екенін айтып қояды. Осылай қонақ үйден өртеніп кеткен шалбарымен шығып келе жатқан Тетоны Паула кездестіріп алып оны айыптай бастайды. «Сен неге маған өтірік айтасың» деп жігіттен көңілі қалғанын айтып кетіп қалады. Ал ертесіне әкесі инвесторларға арнап өз компаниясына экскурсия жасауда, мына есіктің артында менің балам еңбектеніп жатқан жоба бар деп инвесторларға өз мақтанышын айтады. Есікті ашып қалғанда кетчуптен жасалынған фонтан ішінде отырған қыз бен жігітті көреді. Қызығы жігіт Игорь екен, ал қыз Алана, яғни оқу бағдарламасына жауап беретін әйел. Әкесімен ұрысып қалған Тето Моникаға барады, мен сенің үйіңде қона тұрайыншы деп.
Пауладан кешірім сұрайын деп барған жігіт қыз аузынан оның дәрігер ерікті ретінде Амазонға кетіп бара жатқанын естейді. Дранкозаның салтанат кешінде тәжірибеден өтушілер арасында кімнің компанияда орын алғанын жарияламақшы. Қызығы Тетоның есімін атаған кезде екі жігіт те орнынан тұрады. Осылай олардың барлығына шындықты айтудан басқа шарасы қалмайды. Тето сонымен қатар Маникадан кешірім сұрайды, менің кесірімен сені жұмыстан қуды деп. Салтанаттан кейін Игор мен Маника талқыласуда, сөйтсе Тето екеуіне де көмектессеңдер көлігімді беремін деп уәде етіпті. Алайда Тето көлікті сатып түскен ақшаны өз бизнесімізге салайық деп ұсыныс айтады, осылай арада бір жыл өтеді. Тето, Игор және Маника өз кәсіптеріндегі серіктестер, ал есік алдында Амазоннан оралған Паула пайда болады. Олар бір-бірін көргендеріне өте қуанышты. Жігіт қызды жоғарға алып барады, өздерінің компанияларының немен айналысатынын көрсету үшін, осылай фильм соңында Паула мен Тето қайта табысады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз, қоңыраушаны қосып қойыңыз, сіздермен бірге болған кино айтушы.